саламатсыздар ма құрметті тыңдаушылар бүгін біздің интерактивті сабақты өткізетін мен ыыы ә, шығыс қазақстан облысы департаментінің аға офицері подполковник байжуминов алмас сағлымбекович ііі бүгінгі тақырыбымыз көктемгі су қаупі сол бойынша біраз ә, не, не слайд көрсетеміз да аяғында аяқ жағында нені не, бір кішкентай видеоролик көрсетіп сол, сол осымен сабақты аяқтаймыз сіздерде сұрақтарыңыз болса сабақтың аяғында сұрақтарыңызды қоюға болады ә, бүгінгі таңда біліп тұрғандай қазір далада қыс мезгілі болып тұр бірақ ә, келесі жыл мезгілі ол бізде көктем енді осы қыс, қыс қыстан көктемге өтетін уақыт кезде ә, біздің ыыы ә, шығыс қазақстан облысындағы ә, жаңағыдай ә, мұз айдындарында біздің ә, тұрғындарымызға қауіп төнетіні айқын ә, сол себепті ә, сіз ә, білу, біліп жүру керексіз ә, ға байланыст жұқа мұз деген тақырыпта біраз тақырып өткіземіз аха следующий ә, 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 ә су айдындарында суық ауа райының басталуымен мұз жамылғысының ә, біртіндеп қалыптасуы жүреді бірақ тұрақты аязға дейін мұз әлсіз кешкі немесе түнгі суықпен бекітілген ол әлі де аз жүктее жүктемеге төтеп бере алмайды аз жүктемеге төптеп бере алмайды Осы мен мынау қыстың басында осылай мұз қата бастаған кезде және де қыстың аяғында осындай бір құбылыс болып отырады ол жаңағыдай мұз күндіз жылып еріп ал бірақ түнде ол қата бастайды сол себепті қыстың аяғында келген мұз ол ә, қалыңдығы азаяды сол себепті біз не ә, қауіп төнуі бар екенін біліп жүру керекпіз следующий әр адам мұзға байланысты әртүрлі төтенше жағдайларға түсуі мүмкін балық аулау барысында су айдындарынан өткен кезде немесе біздің ә, қыс мезгіліндегі каникул кезінде ә, демалыс кезінде балалар ә, шаңғымен конькимен ә, сырғанақпен барып ә, сол мұз айдындарында сырғанаған кезде осындай қауіп төнуі мүмкін соны сіз ұмытпаңыздар ешбір уақытта табиғаттың қыс мезгілі адамдарға мейірімді болмайды ол жеңілтектік женгіл, ойларды қауіпсіздік ережелерін білмегендерді қатты жазалайды жыл сайын жұқа мұз адам өміріне қайғылы жағдай әкеледі әдетте олардың арасында балалар мен балықшылар жиі кездеседі сондықтан қауіпсіздік ережелерін сақтасақ оқиғаларды болдырмауына болдырмауын алдын аламыз осы жайлы айта кететін болсақ ол мына жаңағы қыс мезгілінде қыстың аяғы көктемнің басы кезінде осындай бір қайғылы оқиғалар болып тұратынын ә, тек қана біздің шығыс қазақстан облысында емес бүкіл қазақстан республикасының аумағында сондай болатынын біз айта айта кеткеніміз жөн болады деп ойлаймын сол себепті қыстың аяғы және көктем басында ә, сіз міндетті түрде мұз үстінде қалай өз өзіңізді ұстау керек екеніңізді біліп жүру керексіздер келесі следующий тоқтау суларда ағын суларда қарағанда мұз тез қатады бірақ ол жерде жаңағыдай ә, ағаш өсіп тұрған жерде немесе қамыс өсіп тұрған жерде мұздың қалыңдығы өте жұқа болады соны сіз біліп жүру керексіз де және де сол жермен сол міне жаңағыдай өсіп тұрған жерде қамыс өсіп тұрған жерлерде алшақтап алыстап өту керексіздер өтетін егер де өтетін болсаңыздар следующий слайд ә, мұзға тәуліктің қараңғы уақытында және нашар көрінетін кезде шығуға болмайды ол тұман қар жауған кезде немесе жаңбырлы күндерде мұздың үстіне шығуға болмайды неге десеңіздер жаңағыдай Ә, егер сіз адасып кетсеңіз немесе ыыы ә, құдай сақтасын ә, мұздың астына құлап кетсеңіздер сіздің даусыңызды мүмкін естіп тұратын шығар бірақ сіз қай жерде тұрғаныңызды естімей қалады білмей қалады сол себепті сізге ә, көмек ә, кеш келуі мүмкін сол себепті қараңғы кезде кешкі уақытта мұз үстіне сырғанауға ойнауға ешбір уақытта бармаңыздар следующий ә, слайд мұз беріктігін аяқпен тексеруге болмайды неге десеңіздер аяғыңыздың астында мұз жарылып кетсе сіз ешқай жерге ұсталып қала алмайсыз да мұздың астына суға бірақ су, құлауыңыз мүмкін сол себепті қолыңызға ұзын таяқша немесе шаңғының ғана тексеріп жүруіңіз әбден дұрыс болады сол себепті осындай қарапайым ережелерді еш уақытта ұмытпаңыздар келесі өзеннен өту кезінде ұйымдастырылған мұз өткелдерін пайдалану қажет біздің қазақстан облысы, шығыс қазақстан облысымызда осындай өткелдеріміз дайындалған және мына жерде самар ауданы мен күршім ауданы арасында қызыл ту өткелі қызыл ту жаңағы мұз өткелі бар екенін сіз білесіздер сол жерде біздің қызметкерлер жыл сайын тыйым белгілерін салат, қояды ә, қандай ә, мөлшерде қандай ә, ауыр салмақты көліктер жүре алатынын сол бойынша әрдайым осындай белгілер қойып отырылады және де сіз сол белгілерді ешбір уақытта ұмытпаңыздар бол, естеріңізде болсын қандай ә, жүкті сол муз көтере алатынын бәрін ол біздің қызметкерлер тексеріп әрдайым ә, бақылауда ұстап отыратынын біл, біліп отырыңыздар және де ә, өзеннен өтетін болсаңыздар егерде осындай қай жерде ә, белгілеген бар болса ға, мұз өткелі деген сол жерлермен ғана жүріңіз басқа жерлер сіздің денсаулығыңызға өмірлеріңізге қауіп төндіретінін ұмытпаңыздар аха ә? ә? бір адамның қауіпсіз, қауіпсіз жүруін көтеретін мұздың қалыңдығы 7 сантиметр деп саналады ә, бірақ оны қалай білеміз біз оны ә, өлшей алмайтын шығармыз да ә, бірақ біз мұздың түсіне қарап қандай түс болса сол мұздың түсіне қарап біз мұздың қалыңдығын біле аламыз егерде мұз көкшіл немесе жасыл болып тұрса сол мұздың ауыр салмақ көтере алатыны әбден ықтимал және де соны біз біліп білеміз ал егерде мұздың түсі ақшыл сарылау болса ол мұз Ө, ауыр жүкті көтере алмайын, және де сіз сол, бас, сол мұзға аяғыңызбен бассаңыз ол мұз сынып құлап кетуі жарылып кетуі әбде мүмкін соны байқап жүріңіздер мұзды қалыңдығын біз түсінен біле аламыздар көкшіл немесе жасыл болса ол ауыр салмақты көтере алатынын ә, біліп жүріңіздер енді мына жерде қараңыздар көп балықшылар болған кезде қауіпсіз қалыңдық мөлшері бірнеше адам мұздың үстіне шығатын болса сзд қауіпсіз қалыңдық мөлшері 15 бес сантиметрден жоғары болуы тиіс сол сондай жағдайда ғана мұздың бетіне бірнеше адам шығуы әбден ықтимал әбден мүмкін ал егерде жаңағыдай айтылғандай мұздың қалыңдығы жеті ақ сантиметр болса оған үш төрт бес адам шығып кететін болса сол мұз мүмкін аяғыңыздың астына сынып жарылып сіз барлығыңыз бес адам немесе алты адам толықтай суға құлап кетуіңіз әбден мүмкін сол себепті ө, мұзға егерде бірнеше адам шығып жататын да өздеріңіздің араңызда екі метрден кем емес қашықтықты ұстау қажет 嗯。Um. қатпаған мұздың үстіне шықпаңыздар әсіресе мына ә, қазір көктем уақыт мезгілінде бізде балаларымыз ә, қандай біз ә, не әрекет жасайды мына ә, өзен көлдері жақын жерлерде мына мұздың үстіне шығып алып ойнап сырғанатын бір ойындар болатынын сіз білесіздер жаңағыдай біздің ә, облыстарда сондай бір қайғылы жағдайлар болған мұздың үстіне шығып алып балаларды ә, жаңағы жағадан неше қашықтық ә, километрге алып кеткен жағдайлар болған сол себепті көктем кезінде ешбір уақытта қатпаған мұздың үстіне шықпаңыздар ол сіздің ә, тек қана денсаулығыңызға емес ол сіздің өміріңізге өте қауіпті мұз үстінде топтанып тұрмау керек жаңағыдай жоғарыда айтылып кеткендей мұздың үстіңізге егерде адам адамдар шығып жатсаңыздар сіз өзіңіздің бір біріңіздің ара, арақашықтықығыңызды ә, бес екі екі метрден кем болмау ұстау керексіздер сол сол ғана сіздің өміріңізге қауіп төндірмейді сөйтіп ә, сырғанайсыз ба ойнайсыз ба ол сіз оны ә, өзіңіз білесіздер бірақ осындай қашықтықты өздеріңіздің араңызда ұстауыңыз ә, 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 ұстауыңыз қажет мұз жарылған шұңқыр жерлерге жақындамаңыздар оны қалай көреміз ол мұздың үсті ә, негізі қалың мұздың үсті ол тепе теңдік және де түзу болады ал егер бір мұз сынған жерлер болса ол жаңағыдай міне суретте көріп отырғандай ө, жырық жырық болып келеді сол мұздың жанына жоламаңыздар ешбір уақытта еш жақындамаңыздар неге десеңіздер сол жердің мұзы қалың болады да және де сіз сол жерге құлап кетуіңіз әбден мүмкіні <клесе> 10 сантиметрден кейін сантиметрден қалың мұздың үстінде коньки тебуге болады осыны сіз біліп жүріңіздер конки шаңғы он сантиметрден кем болса ол жерде қауіпсіз демалып ойнап ө, көңілді уақыт өткізуіңізге болады ал егерде кем болса жаңағыдай айтылғандай байқап жүріңіздер коньки теппеңіздер тек қана ө, Ө, осындай 10 сантиметрден кем болса ғана сол жерде коньки тебуіңізге болады жаңағыдай айтылып кеткендей мұздың ә, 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 түсін байқап аңдап, аңдап жүріңіздер ә, Егер де мұздың түсі көкшіл немесе жасыл болса тек қана сол мұз ауыр салмақты көтеретінін ешбір уақытта ұмытпаңыздар ал егер де қайғылы оқиға болып жатса егер сіз ә, мұздың астына жарылып мұз аяғының астына жарылып суға құа құлап қалады құлап кететін болсаңыздар егер аяғыңыздың ә, астына мұз жарылса ә, қолдарыңызды жан жаққа жайып мұзға ә, кеудеңізбен арқаңызбен жатуға тырысыңыз көмекке шақырыңыз дүрбелеңге берілмей көмекке шақырыңыздар жаныңыздағы ә, алшақтап жүрген адамдар сізді көріп міндетті түрде сізге көмекке келеді және де 112 номеріне екі хабарласып ә, міндетті түрде құтқарушыларды шақырады сол кісілер ал егерде сіз жаңағыдай көріп жатсаңыз біреу суға құлап кеткен жағдайда егер ө, сіз сол кісіні шығара алмайтын шығара алмайтын болсаңыз міндетті түрде 112 номеріне хабарласып және де 103 номеріне нөміріне хабарласып ыыы міндетті түрде құтқарушыларымызды шақырыңыздар біздің құтқарушылар ө, аз уақытта сізге сіз звондап жатқан жерге келеді де міндетті түрде құтқару жұмыстарын өткізіп ө, суға батып адамды құтқарып алады аяғыңызбен велосипед тепкен адам сияқты тоқтаусыз қимылдаңыз қимылдар жасаңыздар ол сізге жаңағыдай мұздың бетіне шығуға әбден көмектесе де көмектеседі сөйтіп мұздың бетіне шығып сіз домалап домалап келген жағыңызға қайтадан қайта аласыздар сол е ең, ең дұрыс жаңағыдай іс ә, қимыл жаңағы уақытта сол болады ол сіз келген жағыңызға қайтадан қайт, қайтуыңыз жөн болады ауыр заттардан құтылу керек су үстінде қалқып шығуға немесе қалың мұз үстінде жүзіп баруға тырысыңыз мұз үстінде ә, алдымен бір аяқты содан кейін екінші аяқты салу керек жаңағыдай айтылғандай қолыңызда ауыр сумка болса немесе ә, рюкзак болса ә, сол сумканы сіз тек қана бір бір жақ ілгішіне іліп алып екі жаққа ілмей бір жақ ілгішіне алып алып ә, мұздың үстінен солай ғана өтіңіздер егер сіз судың астына мұз жарылып бара жатса жаңағыдай рюкзагыңызды бір қолына шеше салып алшақтап лақтырып жібере аласыз да сонымен ә, сіз ә, мүмкін ә, мұз бетінде сынбай ұстап құ, құ, қалуыңыз мүмкін сөйтіп сондай жағдай болса сіз мұздың бетіңіз бетіне жатып келген жағыңызға қайтадан қайтуыңыз керек мұз үстінде шыққаннан кейін ет бетіңізбен жатып жағаға қарай жылжыңыздар аяққа тік тұруға болмайды неге десеңіздер жаңағыдай мұздың қалыңдығы азайып тұр жаңағы тұрып жатқан жеріңізге қайтадан құлап кетуіңіз мүмкін сол себепті ешбір уақытта мұзға құлап кеткеннен кейін шығып жатсаңыздар ешбір уақытта тік аяққа тұруға болмайды тыйым салынады жатып тек қана жағаға қарай жылжыңыздар мұздың ойылған жеріне еңбектеп немесе жорғалап барып алшақтау арақашықтықты сақтау керек зардап шеккен адамға жақын барып қолдағы бар затпен ағаш бұтағы белбеу немесе шаңғыны ұстатқан дұрыс ә, ол ә, егер сіз адамға көмек жасаймын құтқарамын деп жатсаңыздар қолыңызға ә, қолыңыздағы бар ә, бар заттарды қолдануыңыз керек ол шарф болуы мүмкін ә, белбеу болуы мүмкін немесе қолыңызда енді қандай зат болуы мүмкін ә, ағаш болуы мүмкін ә, жаңағыдай суға батып бара жатқан адамға ә, етпетіңізбен бетіңізбенто еь тік, тік, тік аяқпен емес ет бетіңізбен жатып ә, бауырмен жорғалап қана ә, сол ағашты беріп сол адамға солай ғана көмек көрсетуіңіз жөн болады неге десеңіздер осы жерде құтқару да өте үлкен қауіп төнуі мүмкін зардап шегушіге қажетті қашықтықта жіптің немесе белбеуіңізді беріңіздер лақтырыңыздар ол сол белбеуді ұстап сөйтіп қана сіз оны жаңағыдай ә, мұздан шығарып ала аласыздар келесі слайаа ағаш заттарды шаңғыны саты мұзбен ойылған жерге дейін итеріңіз сонымен ғана жаңағыдай міне тағы да көріп тұрсыздар егер де қолыңызда үлкен ағаш жалпақ ағаш бір тақтай болып қалса бірдеме тағы да жалпақ болса соның үстіне жатып қана тек қана Ө, құдқа, құдп қо, құдп қа қағы, қағы, батып бара жатқан адамның жанына Ө, жетіп сол мен сол адамға көмек көрсетуіміз жөн болады немесе де біздің құтқарушыларда әрдайым ы ә, құтқару кеудешесі болады ә, александров жібі болады және де сіз ана экранда көріп отырғандай құтқару шеңбері болады соны құтқарушыларымыз міндетті түрде аз уақытта ғана келіп ә, батып бара адамға көмек ііі көрсететінін ешбір уақытта ұмытпаңыздар қолда құтқару құрал жабдықтары ағаш бұтақтары киім шаңғы таяғы және тағы басқа болмаған жағдайда бірнеше адам бірінің артынан бірі тізіліп ұстанып етпетінен жатып зардап шегушіге көмек көрсету керек жаңағыдай ә, біздің суретте көрсетіліп тұрғандай бірнеше адам құтқарамыз деп тұрсаңыздар ол бір біріңіздің артынан аяғыңыздан ұстап солай ғана құтқарушының жанына ә, бауырымен жорғалап барып құтқарушыға көмек батып адамға көмек беруіңізге әбден мүмкін Аға, егер зардап шекен адамның демалысы қалыпты болған жағдайда оның үстіндегі су киімін шешіп жылы киіммен орап дәрігерге міндетті түрде жүз үш нөмеріне хабарласыңыз жаңағыдай айтылғандай ә, неге оның үстінен ана киімді шешу керек су киімді себебі сол киім сол адамды суға батқан адамды ә, суға батып бара жатқан адамды сіз оны құтқарып қалған адамды ешбір уақытта оны жылытпайды жаңағыдай жылы жерге ол сіздің ә, көлігіңіз болсын жаңағыдай жаныңызда жүрген әке шешеңіздің достарыңызың көлігі болсын соның ішіне кіргізіп үстіндегі су киімін шешіп жылытып ә, ешбір уақытта алкогольдік ішімдікті ә, бермей тек қана ә, жаңағыдай ыстық чай, кофе болсын ә, ә, соны ғана ыстық ә, соны ғана беріп адамды жылытып алуыңызға ә, болады следующий ага. өзіңізбен бірге не алып жүру керек егер сіз ә, біліп жатсаңыздар мұздың үстімен өтетін болсаңыздар мұз өткелімен өтетін болсаңыздар сіздің қолыңызда не болу керек байланысқа шығу үшін қуат күші толтырылған телефон болуыңыз керек қолыңызда жылы киім және ыстық термостағы шай болу керек және ұзындығы бір метрден асатын ол мүмкін 10 метр болсын 15 метр болсын тіпті кү жақсы болады да ә жаңағыдай ә, арқан болу керек немесе олай ондай болмаса ұзындығы бір метрден асатын сапты ағаш немесе бір ә, бір бұтақ болуыңыз болу керек және қолыңызда электр қол шамы фонарик болу керек неге десеңіздер егер өт өтіп бара жатып сіз ана фонарикпен белгі бере аласыздар сіз суға батып бат бара жатсаңыздар мұздың астына құлап сіз фонарикпен жарқыратып белгі бере аласыздар да мұз үстінде қауіпсіздік ережелерін сақтап жақындарыңызды ескертіп жүріңіздер мүмкін сіздің ә, ағаларыңыз әке шешелеріңіз ә, достарыңыз ә, қысқы ә, және балық аулауды жақсы көретін болса соларға осы ережелерді айта жүріңіздер өзіңізбен бірге және де балықшыларға біз әрдайым уақытта айтамыздар айтамыз ол ә, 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 балықшыларға міндетті түрде жазылған ә, біздің ережелерде ол өзі, өздерімен бірге құтқару кеудешесі болу керек екендігі және де ә, осы біздің жаңа тақырыбымызды тәмамдай отырып бізде кішкен біраз видеоролигіміз бар сол видеороликті көрсеңіздер болады сол видеороликтан кейін сұрақтарыңыз болса ә, сұрақтарыңызды қойып немесе чатқа жазып отырыңыздар міндетті түрде сіздің сұрақтарыңызға жауап береміз мұз үстіне шықпас бұрын өз қауіпсіздігіңізді ойлаңыз жағадан алысқа кетпеңіз мұз беріктігін аяқпен теуіп тексермеңіз мұз үстіне топ боп жиналмаңыз егер қауіпті сезсеңіз сырғанау арқылы қозғалыңыз жарылған мұз бетін баспаңыз автокөлікпен мұз бетіне шығуға қатаң тыйым салынады мұз үстіне міндетті түрде құтқару кеудешесімен шығыңыз егер сіз мұзасына түсіп кетсеңіз суға басыңызбен батпаңыз үрейленбей көмек шақырыңыз құлаған жақтан шығыңыз қолыңызды жанға қарай жіберіп мұздан шығуға тырысыңыз өзіңіздің ізіңізбен 3-4 метр қашықтыққа дейін сырғанап барыңыз демалмастан ең жақын тұрған үйге жүгіріңіз жаңағыдай бір қысқа видеоролик көрдіңіздер жаңағыдай ыыы ә, егер де сіз осындай бір жағдайды көріп жатсаңыздар ә, егер егерде сіздің міндетті түрде қандай іс әрекет жасау керексіз міндетті түрде үлкен ағаларыңызды апайларыңызды немесе өтіп бара жатқан адамды шақырып шақыруыңыз керек және де міндетті түрде 101 немесе 112 он екі нөміріне хабарласып міндетті түрде құтқарушыларды шақырыңыздар сол біздің құтқарушылар дәл уақытта келеді және де басуға батып бара жатқан адамдарға міндетті түрде көмектерін қо қол ұшын созып көмектерін ө, көмек көрсетеді ал енді балалар осымен осы сабағым аяқталды сұрақтарыңыз болса сұрақ қоюыңызға болады Олады. ал енді сұрақтарыңыз болмаса құлақ салып тыңдағандарыңызға көп рахмет аманшылықта кездесейік сау болыңыздар балалар рахмет сау